Сәлем, достар! Бүгін деген біз Мистер Микс деген ойынды ойнайтын боламыз. Қазір осы кілтті алып, есікті ашамыз. Бұл ойынды бір рет ойнаған, бірақ сразу өліп қалғанмын. Мына қараңыздар, аспазшыны қараңыздар. Блин, мыналар қорқынышты. Қазір мына жерде қайшы тұрады ғой, білесіздер ма? Мен осы алып, қазір жіпті кесетін боламын. Қасымда Нурик бар. Нурик екеуміз бірге ойнап отырмық. Ол сөйлемейді, қасымда жүреді, ештеңе демей. Екеумізде де скин жоқ қой. Сосын қазір аспазшы бізді қуаламайды, өйткені біз тұзаққа түскен жоқпыз, ловушкаға. Ей, секірме! А мына жерде секіру, секірмей ақ та болады екен ғой. А, достар, тұзаққа түспесеңдер, мынандай жерден секіріп қажет емес екен. Енді мына тақтайды алып, осы жерге қояйық. Міне, абайлап өтейік. Әй, өттім ғой. Әй, өтті. Енді кеттік. Тағы да осы жерге қояйық. Жаймен, жаймен. Не қылмаса, бұл деген не болады екен? Түсіп қалады екен орта жағына. Мына жерге қояйық, ар жаққа өтеміз, достар. Мә, құлап кеттім. Ей, түс бері қарай. Мына жерде жол бар екен, короче. Ей, тоқта, тоқта, ана жерде тор бар. Мына қазір мына факелмен торды өртейміз. Мен қарап алғанмын ғой, достар, қалай өтетінін. Ату деген қайта қайта ұтылып қала беремін мына жерден. Енді мына жерден өту керек. Мына жерге келмеппін мен. Так, мынау не зат екен? Қалай ашады енді? Қолындағы затпен аша ма? Бесеуін жина дейді. Бесеу? Ненің бесеуі? Мына жақта дым жоқ қой. Мынаны қалай ашады? Сен білмейсің ба қалай ашатынын, Нолик? Мынау өрмекші, өрмекші мына жер. Ей, өрмекшінің қасында мындай бар, осыны алып ашатын сияқты, достар. Мына қараңыздар. Или басқа ма? Мына жерде де, е, мына жерде дым жоқ қой, достар. Қалай ашамын мен? Нурик, сен білмейсің ба? Походу, Нурик та білмейді. Нурик білсе, ашатын еді. Мына қараңыздар, достар. Мына қалай аламын енді? Мына өрмекшіге жақындасам болды, жеп қоятын сияқты ғой. Мына отпен ашамын екен. Мына отты отпен қалай ашамын? Мына факелді мына жаққа қойсам ба екен? Жоқ, қойылмайды. Жерге түсіп қалды. Енді қалай ашамын? Мына кітап түсініксіз, вообще ештеңе жазылмаған. Аша алмайтын болдық қой, достар. Мен сонша жол жүріп келіп, осы жерге тоқтап қаламын деп ойлаған жоқпын. Мына қараңыздар. Не істесек болады екен? Мынаны алсақ па екен? Мынаны қалай аламыз? Бірақ өрмекшінің дәл қасында тұр, дым жоқ. Бірақ артқа қайтсақ па екен? Мына жерде де, мына жерде тұр да, достар. Мына қараңыздар. Бірақ қалды. О, алдық, достар. Енді не істейміз? Енді қалай ашамыз? Аша алмайтын сияқтымыз, достар. Мына қараңыздар. Мынау дым түсініксіз ойын екен. Мына қараңыздар, мына факел өзіміздің қасымызда. Енді факелмен ашу керек па или немен ашу керек? Сіздер білмейсіздер ма? Ой, бізді өрмекші өлтірді. Мына қараңыздар. Мен емес, мынаны, мені өлтірген Нұржан сияқты, Нурик. Короче, қайтадан бастайтын болдық, достар. Бірақ екінші этаптан бастайды екенбіз. Мына қараңыздар. Осы ағашты қоямыз мына жерге. Қайтадан осы жерге қойып, әрі қарай өтеміз. Кел, өтшеші. Ой, көтеріп алдым ғой. Кел, бері қарай өт. Тез, тез. Осыны қазір мына жерге қояйық. Короче, осы жерге қоямыз да, ары қарай өтеміз. Сосын жерге қарай түсеміз. Бәрібір ар жаққа өте алмайды екенбіз, достар. Опа, оп. Так, енді екінші кезеңде факелді алып, өрмекшінің торын өртейді. Ей, түссеңші! Так, осыны алайық, сосын өртейміз. Мына торды өртейік. Кеттік. Мына жерде, осы жерде енді тағы да келдік қайтадан, бірақ тым түсінбедім қалай ашатынын. Достар, сендер білмейсіңдер ма? Мына факелді алдым, бірақ дымды пайдасы жоқ факелдің, тек ана жерге кіретін жер. Мына жерде манағы зат жоқ, қараңыздар, манағы зат көрінбейді. Мүмкін, ол басқа нәрсе болуы мүмкін, неге екенін білмеймін. Әйтеуір қалай ашатынымды ойланып тұрмын. Кері қайтайын десең, кері жол жоқ, ашайық десең, ол да жоқ. Мен не істейтінімді білмей тұрмын. Екеуміздің де басымыз қатып кеткен ғой. Достар, қараңыздар, мына жерден қалай өтетін? Мистер Миксті сіздер де ойнап көрдіңіздер ма, достар? Мен бұл жерден өте алмадым. Негізі қызық ойын екен негізі. Достар, мына қараңыздар, қызық, қызық, бірақ қай жерге баратыныңды білмесе, қиын екен. Ә, қараңғы болып кетті ғой. Факелді неге өшіріп тастадың, Нурик? Так, мына жерлерде бірдеңе бар ма екен? Так, мына есікпен аша ма екен? Мына жерде не бар? Короче, достар, осының бәрін көріп, тексеріп жатырық. О, Нурик, Нурик есікті ашты. Достар, мә, қараңыздар, аспазшы уже келіп қойды біз жаққа. Мә, достар, мына қараңыздар, Нурик ашты. Так, бұл жерде не істейміз? Бес, үш, бір. Короче, достар, мына қараңыздар, телевизордан сан көрсетеді. Сол санды құпия сөзге жазып, есікті ашады екенбіз. Ол үшін мен телевизорға қарап, Нурик есікті құлыптарын ашу керек. Солай экраннан назар аударып, бір қызыл, Нурик, бір қызылды кодты басасың, бір қызыл. Қазір қарайын. Тағы екінші нөмірді көру керек, өтіп кетпеу керек абайлап. Қазір бірнеше секундтан кейін көрсетеді. Үш жасыл, үш жасыл, бір қызыл. Так, үшті жасылға қоямыз, достар. Так, үшті қойдық. Енді соңғы санды көрмей қалған жоқпыз да, достар? Соңғы санды көру керек. Так, бір көк бар екен, көкті бірге қой. Бірде тұр екен көк. Енді қызыл, қызыл да бір ғой да, қызыл да бір, қызыл да бірге қоямыз. Қазір қараңыздар, енді не істейміз? Ашыла ма? О, а, мына басады екен. Достар, мына қараңыз, ашылды. Мә, достар, есік ашылды. Мына жерден секіреміз енді. Мына қараңыздар, мынау баспалдақ сияқты, осы жерден секіреміз. Мына жерден секіремін екен? Жоқ, мына жерден секіреміз. Мә, былай секіреміз, мына машинаға секіреміз, машинаның аяғына, то есть. Қазір тасқа секіреміз, одан кейін киркаға секіреміз, мынау Майнкрафттағы, және тұрбадан өтіп, жіпке мінеміз. Әй, Нурик, әй, қайтадан түсіп кеттім. Қайтадан бастаймын. Достар, мына қараңыздар, блин, қайтадан түсіп кеттім ғой. Ана аспазшы келіп қоймасын, тездетейік, Нурик. Так, осы жерден секіреміз, міне. Ей, маған мешать етпе, әрі қарай секір. Ей, ол жерге секірмейсің, мына тастарға секіресің, сосын мына киркаға секір, сосын тасқа, ары қарай жіппен кетіп қаласың. Е, тұрбамен өтіп, жіпке секіреміз. Бір, екі, үш, секір! Ой, блин, достар, мен секірудің орнына тез жүретінді басып қойдым. Соңғы кезеңде жерге түсіп кеттім, қараңыздар. Ой, түсе алмай тұрмын ғой жерге. Так, жоғары мінеміз, секіреміз. Бір, екі, ой. Так, тағы да мінейік. Достар, мынау мына жерден өте алмаған енді ұят екен. Қараңыздар, тез тез мініп кетудің орнына мына жіпке секіре алмай ақ қойдым. Бір, екі, үш. О, достар, мен кеттім. У, достар, мен ұттым. Мына қараңыздар, мына жерден шығып, сонда жертөледен шықтық па, достар, қалай? Мә, мына қараңыздар, мына жертөлені жауып, мына жерде келдік. Ей, мына жерде тағы да бірдеңе бар. Мә, достар, мына қараңыздар, бұл енді ана жерде аспазшы тұр ғой, біз қалай кетеміз енді? Мына жерде жабық. Мә, достар, қалай кетеміз? Мә, аспазшы бізді ұстап алды. А, көзім, баллон шашып жатыр ма деп бәле. Мә, біз жұмақтамыз, достар. Давайте, осымен осы ойын бітті, достар. Біз ұттық осы ойында. Достар, маған лайк басып, подписаться жасап үлгереміз.